2020 жылға дейін жастар саясатын тұжырымдамасы елбасы Нұрсұлтан Әбіш Назарбаев тапсырмасы бойынша әзірленді. Бүгін осы тұжырымдама сіздердің назарларыңызға ұсынылып отыр. Онда елбасының Қазақстан 2050 стратегиясы жолдауында қойылған барлық міндеттер қамтылды. Тұжырымдама талқылау мен келісу барлық кезеңдерінен өтті барлық аймақтарда. Біз жастар ұйымдарын қатыстырып, тұжырымдаманы талқылау бойынша жалпы ұлттық пікірталас жүргіздік. Тұжырымдаманың жалпы ережелері жас отан жастар қанаты, жастар отанға атты даму стратегиясымен ұштастырылды. Тұжырымдамаға ассамблеяның 19-шы сессиясында Қазақстанның әлеуметтік жаңғыртылу мақаласында жас отанның съезінде және Қазақстан 2050 стратегиясы жолдауында ел президенті ұсынған негізгі ережелерінің бәрі осы тұжырымдамаға енгізілді. Тұжырымдама туралы президент әкімшілігінің басшысында да өткен жиналыста да баяндалды. Тұжырымдама қазіргі жағдайда жастарға түсетін әлеуметтік жүктеменің өсуі ескерілді. Сонымен қатар олардың адами капиталды қалыптастыру мен елдің бәсекеге қабілеттілігін арттырудағы рөлі қарастырылды. Жастар ортасындағы жағандық және ішкі жетекші трендтерді талаптар мен қауіптерге талдау жасалды. Тұжырымдама осы талдаударға лайықты түрде жауап беруге, жастар проблемаларын шешуге толығынан бағытталған. Тұжырымдама әлеуметтік саясаттың жаңа принциптеріне бағдарланды. Яғни мемлекеттің кепілдіктеріне ғана емес, әр жас адамның жеке жауапкершілігіне негізделген тұжырымдама. Бұл жердегі негізгі мақсат жастар саясатын тиімді моделін толығынан қалыптастыру. Қазіргі таңда жастарға мемлекеттік қолдау көрсету бірқатар бағыттар бойынша жүргізілуде. Олар білім беру, денсаулық сақтау, қол жетімді баспана және тағы басқа іс-шаралар. Тұжырымдаманың негізгі мақсаттарының бірі жастарға қолдау көрсетудің басты бағытын анықтау. Жастар саясаты саласындағы барлық бағдарламалар мен іс-шараларды соған лайықтау. Тұжырымдама жастар саясатына салынатын мемлекеттік инвестицияның механизмдері мен көлемдерінің санын арттыруға қарастырылған. Олар мақсатты трансферттерді бөлу, жастар бастамаларына қолдау көрсету, орталықтарының құру, жеңілдікпен несие беру, мемлекеттік жекеменшік әріптестікті дамыту, тағы да басқа шаралар. Осы механизмдердің тиімді жұмыс істеуі үшін прагматизм принципін сақтау қажет. Яғни жастар саясатындағы әрбір салым нақты және маңызды нәтиже беруі тиіс. Қазақстандық жастарды тәрбиелеу, жаңа қазақстандық патриотизмді қалыптастыру факторларына енгізілуі тиіс. Олар қоғамдық келісім, қазақ тілі, үштұғырлы тіл, ұлттық мәдениет пен өнер, дәстүр және тағы басқа құндылықтар. Жаңа тұжырымдаманың ерекшелігі ол жастардың барлық санаттарын қамтитын болады. Яғни ауыл жастарын, жұмысшы, маргиналды, жұмыссыз, тағы басқа жастар. Тұжырымдаманың маңызды позицияларының бірі ведомствоаралық өзара байланыстың тиімді моделін қалыптастыру болып табылады. Ол жастардың проблемасын шешуде барлық мемлекеттік органдардың бизнес пен азаматтық қоғам институттарының күшін біріктіруге мүмкіндік толығынан беретін болады. Қазірдің өзінде тұжырымдаманың жекелеген бағыттары іске асырылып жатыр. Жастар саясатының жаңа құрылымының негізі қалыптастырды. Елбасының тапсырмасы бойынша жастар ісі комитеті біздің министрлікте құрылды. Аймақтарда тиісті басқармалар жұмыс жасай бастады. Жастар саясаты бойынша аймақтық кеңестерді әкімдер
тікелей өздері басқаратын болды. Тұжымдамада әрбір қала мен ауылды іш шаралармен қамту мақсаты қойылды. Бұл үшін қалалар мен ауылдарда ресурстық орталықтар құрылуда, ауылдарда жастармен жұмыс істейтін инструкторлар енгізілді. Кейбір жерлерде әлі енгізіліп жатыр. Осылардың бәрі тұратын, оқитын, және жұмыс істейтін жерлері бойынша жастармен нақты жұмыс жасауға толығынан жағдай жасалады. Жастар ғылыми зерттеу орталығы құрылып, өз жұмысын істей бастады. Жастардың жұмыспен қамту жұмыстары толығынан күшейтілді. Премьер-министрдің қатысуымен өткен біздің министрліктің алқасының шешімімен жас мамандарды жұмысқа орналастыру үшін жоғарғы оқу орындары мен колледждердің жауапкершілігі арттырылды. Осы саладағы жаңа жауапкершілікті ескере отырып, жергілікті атқарушы органдармен өзара байланыстың жаңа механизмдері жасалды. Экономика қажеттіліктері мен индустриалды инновациялық даму бағдарламасын назарға ала отырып, мамандар даярлауға арналған мемлекеттік тапсырыс құрылымы қайта толығынан қаралды. Басты бағыт осы біздің тұжырымдаманың басты бағыты жастар ұйымдарын толығынан шоғырландыру. Қазіргі уақытта олардың саны мыңнан асады. Біз негізімен олардың республикалық деңгейдегі ұйымдармен тығыз жұмыс жүргізіліп жатырмыз қазір. Жастар саясатын жүргізуде айрықша рөл жас ұлан балалар мен жас өспірімдер ұйымдарына да беріледі. Біз 2020 жылға дейін 11 республикалық жастар ұйымын дамыту стратегиясын толығынан әзірледік. Олардың филиалдарын толығынан дамытатын боламыз. Сонымен қатар аймақтық ұйымдарға қолдау көрсетіп, жастардың әлеуметтік бағдарламалар мен мемлекеттік әлеуметтік тапсырыстарға қатысуына қазіргі жастарға толығынан жағдай жасауға жұмыс істелініп жатыр. Жастардың шоғырландырулыдарының тағы бір бағытты ірі көлемдегі жобалар мен бастамаларды іске толығынан асыру. Тұжырымдаманы табысты іске асыру үшін мүдделі мемлекеттік органдармен бірлесіп іс-шаралар жоспары әзірленіп жатыр. Ол осы тұжырымдама қабылданғаннан кейін оны бір айдың ішінде біз қабылдауымыз керек. Қазіргі уақытта барлық деңгейлерде жастар саясатын маңыздылығына ерекше түсініспен толығымен қолдаумен өтіп жатыр. Сонымен қатар осы тұжырымдама елбасы Нұрсұлтан Әбіш Назарбаевтың Қазақстан 2050 стратегиясында қойған стратегиялық міндеттерін шешуге жұмылдырып, жастардың бар күш жігерлерін жұмсауға толығынан мүмкіндік береді деп толық сенімдеміз. Назарларыңызға үлкен рахмет.